Президент Ассамблея жастардың тәрбиесін түзейтін идеологиялық бағдарын айқындап, этносаралық коммуникация орнататын орган дегенді айтты. Осы мәселен студияда талқыламақпыз. Студия қонағы республикалық тәжіктердің этно-мәдени орталығының төрағасы Акбаржон Яхия Қожаулы Исмаилов мырза келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз. Кеше ғана енді тәжік бауырларымыз солтүстік Қазақстанға басқа да өңірлерге біраз гуманитарлық көмек жіберді. Оның ішінде жаңа 16 вагон, Ақтөбе облысына 9 вагон құрылыс материалдарын жіберген айтқан болатын. Біз тасқыннан үй-жайы қираған ағайынға бұл өте үлкен көмек. Ал қазақстандық этно-бірлестіктер тарапынан қандай қолдау көрсетілді, қандай жұмыстар атқарылды? Өзіңіз жаңа айтып жатсыз, осы тасқыннан зардап шеккен азаматтардың басы қасында жүрдік, көмек көрсеттік. Ал қандай жұмыстар атқарылды? Жалпы мынау енді су тасқыны басталысынан бастап, мынау Қазақстан халқы ассамблеясының жүректен жүрекке акциясы басталды. Бүкіл біздің өңірлер бойынша республикалық штаб құрылды, өңірлік штабтар құрдық. Жаңағы республикалық штабтың жетекшісі болып мен сол жұмысты бірінші күннен бастап халықпен бірге барлық өңірлерде бізде 34 достық үй бар. 34 достық үйінде біздің гуманитарлық көмекті жинайтын орталықтар болып саналады. Бүгінге дейін жаңа Қазақстан халқы ассамблеясынан 1500 тоннадан аса гуманитарлық көмек көрсетілді. Яғни соммасымен айтсақ 770 миллион теңгеден гуманитарлық көмек көрсетілді бүгінгі. Және де бұл республикалық штаб 24-те 7 жұмыс жасап жатыр. Бізде өңірлердегі штабтарымызда өте белсенді. Яғни біз әр өңірге, бір өңірге азық түлік көп бару мүмкін. Сол біздің штабтарымыздан біз нақты не керектігін күнделікті алып отырамыз. Гуманитарлық көмек өз жолында біз қойып қойғанбыз, жүріп жатыр. Және де жаңағы су тасқыны болып жатқан өңірлерде төтенше жағдайлар қызметкерлеріне, волонтерларға күнделікті 1000-2000 адамға ыстық тамақпен қамтамасыз етіп отырмыз. Және де Қазақстан халқы ассамблеясының кәсіпкерлері бар. Ол кәсіпкерлер жаңағы өздерінің техникалары мен экскаватор бар, самосвал бар, басқа да техникаларын беріп көмек беріп жатыр. Және де біздің Қазақстан халқы ассамблеясының волонтерларымыз бар, еріктілер. Қанша волонтерларыңыз бар? 12 мың еріктілеріміз бар. Өте белсенді. Мен өзім олардың ішінде жүргеннен кейін өте белсенді атсалысып жатыр. Көп рахмет, Ақбаржон Яхияқожаұлы. Уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет.